қазақша ертегілер жалқау мысық күнделікті шығатын жаңа ертегілерді жіберіп алмас үшін арнаға тіркелуді ұмытпаңыз балаға білім беруден бұрын тәрбие беру керек деп данышпан ата бабамыз айтқан екен ертеде бір үйдің мысығы бейха өмір сүріпті қарны тоқ болғандықтан қимылдауға ерініпті жалқауланғаны сонша тіпті тұмсығының астынан жорғалап өтіп бара жатқан тышқанды ұстауға құлқыны болмайды ақыры тышқандар оны біздің маубас біздің маубас деп мазақтайтын болыпты бір күні қожасы екі үш қап бидайды үйіне кіргізіп өзі сыртқа шығып кетеді сол кезде қап толы астыққа тышқандар тұс тұстан лап қояды көзді ашып жұмғанша қаптың тас талқанын шығарады жылы жерде пырылдап ұйықтап жатқан мысық танымсыз сытырлаған мазасыз тықырдан оянып кетеді сонда қаптың жібін бытырлатып қырқып дәндерді күтірлетіп күйсеп жүрген тышқандарды көреді оларға бажырая бір қарап қойып ә э, тамақ жеп жүрсіңдер ме қозғалмайды орнынан тұрып тышқандарды қуып жіберуден де ернеді ей қойшы жей берсін деп жата береді бір кезде үйге кіріп келген қожасы тесілген қапты шашылып жатқан дәндерді көреді манаурап ұйықтап жатқан мысыққа жетіп барады әй әй ай, ай ай мен үйде сен бар ғой деп сеніп жүрсем тіп ті үйге кірген ұры тышқандарды да ұстай алмайды екенсің ғой Сенің есіне бағамын одан да тоғайға апарып тастап құтылайын деп сақылдаған сарай азда тоғайға апарып тастайды осы кезде аққарға оранған тоғай ішінде бүрісіп тұрған мысықты көрген сауысқан жыл үйде жатып дайнасқа семірдің тышқан аулауға да еріндің енді қайтер екенсің қане мынау қар басқан тоғайдан тамақ тауып жей алып көрші гәне. деп сықылықтап мазақтап күліпті достар жалқау болмаймыз еңбекқор боламыз кітап оқимыз ертегі тыңдаймыз сау болыңыздар келесі қызықты жаңа ертегілерді жіберіп алмау үшін міндетті түрде арнамызға тіркеліп қолдап кетіңіздер достарыңызбен бөлісіп лайк басуды ұмытпаңыз рахмет